Қазақстанның жоғарыларының бірі Алакөл. Үржар ауданындағы көл елдегі су айдындарының көлемі жағынан екінші орында алады. Суының емдік қасиеті де халық арасында кең тараған. Көркі бөлек ата аңызға айналған бұл мекенге демалуға қазақстандықтардан бұрын шет елдіктер жиі келетін болған. Жыл сайын көл жағасында миллиондаған адам демалады. Көлдің бойында жүздеген демалыс орындары мен пансионаттар орналасқан. Көңіліңіз қалағанын таңдауға мүмкіндік бар. Қазіргі уақытта Алакөлдің демалыс аумағы абаттандырылып, ерекше әсем келбетке енуде. Мұнда туристерге барлық жағдай жасалуда. Орталықта түрлі аттракциондар, аквапарк, сауда орындары бар. Бүгінгі күнде біздің демалыс орындары Алакөл жағалауында 208 демалыс орындары бүгінгі жұмыс жасап отыр. Негізінен енді былтырғы есеппен есептейтін болсақ, біздің бұл көлімізде 1 200 000-ге жуық былтырғы есебіміз бойынша нақты демалушылар осы Алакөлге келіп, біздің демалып, чипасын алып оралды. Биылғы жылы енді содан кем түспейміз деген ойдамыз. Алакөл суының емдік қасиеті әсіресе таңғы сағат 4 пен 6-ның арасында шипасын береді дейді. Себебі дәл осы уақытта әлі күн шықпай тұрып таң атып келе жатқанда судың бетін жұқа йод қабаты жабады екен. Ал йод және тағы басқа минералдардың қажетті мөлшерде ағзаға сіңуі денсаулыққа пайдалы. Сондықтан көлге осы уақыт аралығында түскен пайдалырақ. Алакөлдің тұзды суына Менделеев кестесіндегі біраз элементтерді кездестіруге болады. Бұл өз кезегінде көптеген ауруға ем. Тек суы ғана емес, көкірсуттек балшықтарда минералды тұздарға бай құрғақ таза ауасы да шипа. Алакөлдің суының құрамында Менделеевтің 108 таблицасының 50% осында құрамында бар десем өтірік айтқаным емес. Екінші дәлелім мынау Зейнолла Сәнді өз кітабында жазады. Мынау Арасанның жерасты сулары мен Алакөл қосылып жатады деп өзінше. Яғни оның құрамындағы мына Алакөлдің Арасанның йодтың өте жоғарылығы. Табиғаты талайды тамсандырған Алакөлге көпшілік тек демалу үшін ғана емес, айтқандай ем іздеп келеді. Тіпті шетелдік туристер арнайы осы жерді таңдайды. Көлдің суы шаршауды, нервоздықты жоюға, буындардағы ауырсынуды басуға көмектеседі. Демалушылардың көбеюі аймақтағы туристік нысандардың дамуы мен инфрақұрылымының жақсаруына да ықпал етуде. Алакөл малтатас және қиыршық таспен тегістелген жағажайы бар әлемдегі жалғыз көл. Бүгін ғана келдім, маған ұнады, жақсы екен. Біз бұл жерге алғаш рет келіп тұрмыз. Бізге барлығы қатты ұнап жатыр. Ыстық көлге де барып келгендіктен салыстырмалы түрде Алакөл сөзсіз бірінші орында. Суы да, ауа райы да барлығы тамаша. Ал бүгін мұражайға келіп танысып жатырмыз. Келгенімізге еш өкінбедік. Біз білмейтін тың ақпараттар айтылды. Біз Ресейден келдік. Мұнда демалысқа келу біз үшін бағасы да тиімді, жақын және керемет демалыс орны. Көңілімізден шықты. Қаншама адам келеді жылда міне біздің Алакөлге демалуға. Қасиетті ауыл. Дарабоз, Қалымбай атамыз міне әскерін өші дейді. Демалыс алып қайтсын, ем шипа болсын. Рахмет келушілерге. Жылда тосам. Алакөлді одан әрі дамыту, көркейту жұмыстары әрмен қарайда жалғаса бермек. Алакөлдің маңында келушілерге арналған мұражайда жұмыс істеп тұр. Мұнда рухани азық алып, тарихтан сыр шертіп қайтуға болады. Осылайша демалыс орны күннен күнге үздік туристік орталыққа айналуда. Аялым Смағұлова, Саяжар Асқызы, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.